Туған күнің құтты болсын, асыл ерім. Ұзақ ғұмыр жаса. Мен саған тұрмысқа шыққаныма осы уақытқа дейін бірде бір секунд өкінбегем, себебі сен сияқты адам жоқ. Мен сені өте қатты жақсы көремін. Сен таланттысың, сен мықтысың. Айта берсем көп. Сен сияқты жезде жоқ, сен сияқты күйеу бала жоқ, сен сияқты жар жоқ, сен сияқты әке жоқ. Сен ерекшесің, сен талант. Не, бетіме қатты көп мақтап жібердің негізі. Жоқ, мен сені бүйтіп мақтай бермеймін ғой көп негізі. Хотя бы туған күнде айтайын енді. Өте қатты жақсы көремін, сыйлаймын. Аллаға мың шүкір деймін, сендей жарды берген. Енеме рахмет деймін, сендей жанды туып берген. Енді көпшіліктің ойынша мен көп тәуекел ететін шығармын, мен көп бір жұмыс жасап жатқан сияқты шығармын, мен көп ақша табатын шығармын. Бірақ Алла Тағала берекенің бәрін саған беріп қойған. Сен өте берекелі адамсың. Сен қолыңнан келмейтін іс жоқ. Сен қимылдасаң, Тоқтатайық, болды. Сен Айта бермей. Сен қимылдасаң, барлығы нәтижемен болады. Аллаға мың шүкір. Саған мың рахмет, менің бүкіл арманымды орындап, енді тағы да ең үлкен армандарымның бірі кино түсірейін деп жатқаныңа. Сол фильмге Құдай саған шабыт бере берсін, и күшті болатынына мен сенемін, себебі сен шын жүректен істеп жатсың. Сен қолың тиген нәрсенің бәрі берекеге толы болады. Жүрегім, Әмин, әмин. алтыным менің, туған күніңмен! Жақсы көремін сені. Мен де жақсы көремін. Құшақта мені.